Әлемде 3-ші дүниежүзілік соғыс бола қалған жағдайда ең қауіпсіз елдер қайсы деп ойлайсыз? Елестетіп көріңіз. Жаһандық қақтығыс басталып, бүкіл әлем бойынша ядролық бомбалар тасталып жатыр. Жер шарын от пен қирау жайлап кеткен. Осындай үмітсіз жағдайда сіз бен отбасыңыз үшін ең қауіпсіз 4 ел бар. 4-ші орында Фиджи. Австралиядан шамамен 2900 шақырым қашықтықта орналасқан бұл елде стратегиялық ресурстар жетіспейді. Сондықтан ол ірі державалар үшін тартымсыз. Келесі Тувалу мемлекеті. Оңтүстік Тынық мұхитында орналасқан әлемдегі ең кішкентай әрі шалғай елдердің бірі. Тувалу өзінің толық оқшаулануы арқылы ықтимал баспана ретінде ерекшеленеді. Исландия солтүстік Атлантикада орналасқан ел. Халық саны аз және геосаяси шиеленістерден алыс жатқандықтан, әскери одақтарға мүше болмағанының арқасында жоғары қауіпсіздік ұсынады. Сонында Жаңа Зеландия мемлекеті. Оңтүстік Тынық мұхитында орналасқан оқшауланған арал елі. Ірі әскери державалардан алыс және бейтарап саясат ұстанатын болғандықтан, әлемдегі ең қауіпсіз орындардың бірі болып есептеледі. Әрине, соғыс дегенді басымызға бұйырмасын. Ал сізге осындай қызықты контенттер ұнайтын болса, арнаға жазылуды ұмытпаңыз.